Алматының шет аудандарындағы 1000-нан астам үй интернет желісіне қосылды. Одан бөлек 220 отбасының өтімі қабылданып, барлық жұмыс жыл соңына дейін аяқталмақ. Естеріңізге салсақ, бұған дейін арнамыздың Акимат Лайф бағдарламасына дәл осы интернет мәселесі бойынша тұрғындар хабарласып, уәжін айтқан болатын. Бұл түйткіл оңды шешімін тауып жатыр. Жаңа Алматының тұрғыны, көп балалы ана Қарлығаш Берденоваға мердігерлер әкімдіктің қолдауымен интернет желісін тегін жүргізіп берді. Шексіз алғысын білдірген азаматшаның сөзінше, бүгінде ғаламтор жағынан еш қиындық жоқ. Былтыр біз пандемияда онлайн сабақта қатты қиналып кеттік. Қайта-қайта тариф салу керек болды. 4 баланың ішінде 3 бала мектепте оқитын. Каждый балаға тариф салу керек болатын еді. Ол өте бізге ақшаға қиын боп кетті бізге. Осыдан 2-7 бұрын интернет желісін жүргізген мердігерлер Наурызбай ауданына қарасты Ақжар ықшам ауданындағы әлеуметтік балалар үйіне тегін тарифтен бөлек смарт теледидарды сыйға тартты. Осылайша медреседегі балалардың терең білім алуына жол ашып отыр, дейді балалар үйінің қызметкерлері. Балаларымызға көмек ретінде, қайырымдылық ретінде өздері тегін Wi-Fi орнатып, роутерлерін орнатып, тағы да Smart TV телевизорын сыйлап, балаларымызға осында үлкен бір қуаныш сыйлап жатыр. Яғни келешек ұрпақтың біліміне қосып жатқан үлкен еңбектері деп ойлаймыз. Бүгінде Нұршашқан ықшам ауданы бойынша 336, Тастыбұлақ шағын ауданында 195, ал Ақжар ықшам ауданындағы 184 үй интернет желісіне қосылды. Әкімдік өкілінің айтуынша, бұл жұмыстар әлі де жалғасады. Алатау, Наурызбай және Түрксіб аудандарында талшықты оптикалық желісін жүргізуде. Қазіргі күні 1000-нан астам абоненттер қосылған, 300-ден артық абоненттер қазір қосылу үстінде, жоспарлануда. Келесі жылға біз тағы да Алатау ауданының, Түрксіб ауданының қамтылмай қалған аудандарын қосып, желіні жүргізетін боламыз. Тұрғындардың сөзінше, былтыр пандемия жағдайындағы онлайн оқу барысында балаларының терең білім алуына интернет тапшылығы кедергі келтіріпті. Бүгінде бұл мәселе оң шешімін тауып, Наурызбай ауданының өзінде 700 шаңыраққа интернет желісі жүргізілді. Оразай Нұртай, Сағындық Нарқов, Алматы, телеарнасы. Бері жақында да ыңғайлан, тең жетпей жатса мұңайма.